Ақжол демократиялық партиясы дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын 21-ші ғасырдағы Алаштың Ақжолы жалпыұлттық байқауын тағы жариялады. Бүгін аталмыш жарыстың мән-маңызы туралы кездесу өңіріміздің іргелі оқу орындарының бірі Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде өтті. Алаш идеясы мен мұрасын насихаттауға және қазіргі қоғам контекстінде саралауға арналған сайысқа 18-35 жас аралығындағы үміткерлер қатысады. Талапкерлер 4 номинация бойынша бақ сынайды. Байқаудың басты мақсатын түсіндірген Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы, Батыс Қазақстан облысы филиалы төрағасының бірінші орынбасары Бағдат Ізмағамбет айтулы шараның маңыздылығын кеңінен насихаттады. Кезінде алаш ордашылар талап еткен қоғамнан биліктен талап еткен әділдікті паш етсін, әділдік орнаған жерде қашанда бейіл өмірі кешеді мемлекетіміз, президентіміздің де өз айтады әділетті мемлекет құрымыз керек, жаңа Қазақстанның негіздерге тасы сонымен бастыру керек деген сияқты. Сондықтан да жалпымына алашордашылардың идеясы соған негізделген ғой, әділ қоғамда өмір сүру. Әділдік болған жерде сот жүйесі болсын, тәртіп сақшылары болсын, қай салада билік атқарушы билікте болсын, әділдік болған кезде ғана береке болады. Бүгін іргелі оқу орындағы талант жастармен кездесуде ғалымдар алаштықтардың негізгі идеологиясы ұлттың мүддесі мен елдің болашағы жолындағы нық қадам екенін тағы бір мәрте еске салды. Бүкіл алаштың тұлғаларын сіздер білесіз. Қайсысы осал, қайсысы кем, сөзі ме, тек қана сөзі ме емес, кесек-кесек айтқан, ісі мен өнеге болған тұлғалар. Жатқан жерлер жарық болсын. Сондай тұлғалар керек. Қазақ елінің тәуелсіздігіне шаң тигізбеу үшін, қылау тигізбеу үшін, шын мәнінде қазақ елінің бірегей мемлекет болу үшін бізге алаш тұлғаларының тағылымы ауадай қажет деп ойлаймын. Байқаудың мақсаты да сол. Қазақстан қоғамын жаңғыртуда алаш қозғалысының шығармашылық мұрасын және принциптік көзқарастарын тарату. Алты алаштың басы қосылса, оның төрі мұғалім ұстаздікі дейді. Оның өзі айтқан сол кезде алаштың ақиық ақыны Мағжан айтқан. Осы сіздерге де ұстазы қатысы бар. Оның ішінде филология болғасын, сіздер міндетті түрде көбі сіздер мұғалім боласыздар, болашақта ұстаз боласыздар. Мен экономикалық факультетте болса, мысалы, IT-де оқығандар көбі дейтін ұстазы болмай кету мүмкін. А сіздер негізі осы егін мен көп жерде көріп жүрмін. Филологияда оқыған студенттер көбі жалғастыра береді. Алаштың Ақжол жалпыұлттық байқауының жұмыстары қазақ, орыс және Қазақстан басқа этностарының тілдерінде қабылданады. Сондай ақ шетелдік ізденушілерге өздерінің қалаған тілін таңдау мүмкіндігі беріледі. Байқау жеңімпазы 500 мың теңге ақшалай ұтысқа ие болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Алик Писаренко, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.